Кеш яхшы болсын, эфирде Карашай Шеркеш өкмөт телерадиокомпаниядын ногай бөлүгү. Беремиз соң хабарлар. Республикадын башчысы яшаушыларды жолугуп алды. Ногай районда коронавируспан аллер кайдай. Турквизион фестивалінде Ногай халықтың атынан Жанна Аджимусаева ортақшылық етейік. Озған юмада Карашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов яшаушыларды жолығып алды. Жолығыста көтерілген сұраулары мен мәселелер ақында Алимат Матакаева хабарлайды. Түнөлөрдө республикамыздың башчысы Рашид Темрезов Россия Федерациясының президенті Владимир Путиннің приемнында яшаушылар мен жолаушылар ұзарды. Салынған сұраулар жол инженерлік инфраструктура социалдық мекандардың ашылуы мен байланысы едилер. Айтпағай күн халық ауылының яшаушылары көп жылдардың бойында судың сұрауының шешілуіне есті талаплайдылар. Эми 21-ші жылда мұнда су мен әжетсілеу объектілерінің құрылысы басланады. Но если мы в следующем году вообще начнем это делать, а мы начнем это делать. И как будем продвигаться, я думаю, что если за год завершим, то это хорошо. Оны да сұраулар басқа яшарлық юртларда да тұрадылар. Олардың неше біреулерінде ауыл ерлерінің өрлену деген федералық программасының қалыпында құлықлар басланяқлар. Рашид Темрезов 2021 елді әтілінік біргесе құлықлар ақында ашықлав айтты. Сөйтіп келек елді Ильич ауында яңы ФАП ашыляқ, Хошхабыл ауында яңы Тыншайу паркі ярастырляқ. Кішке Карашай районының Первомайская юртында 250 орынға қарарланған маданият үйі ашылмаға қарарланады. Сонадай оқ маданият үйі Дружба селосында да ашыляқ. Жолғысқа келген яшаушылар мен Черкес қаласының көп шарлақлы үйлердің төбелерінің ауыстырылуы мен байланысты сұрауларды да көтерділер. Олардың бірісі революционный орамында орнасқан көп шарлақлы үй болады. До конца следующего года они обещают крышу вам перекрыть. Но они всегда страхуются до конца следующего года. Они не будут же в октябре крышу делать, когда дожди идут. Мы надеемся. То есть я так думаю, что они там к 1-му, к 15-му октября. Ну, будем ждать. Туризм тармағымен байланысты яңылықлар ақында да хабарлады Рашид Темрезов. Биылғы елдің соңына дейін курорты Северного Кавказа компаниясы Лунная Полянаға дейін яяу юру елді ерастыру құлықлара кірісекілер. Елдің ұзынлығы 1 километрден артсақ, а кенгілігі 4 метрге дейін етсек. Алимат Матакаева, Александра Коваленко, Заур Лиев, соңы хабарлар. Ногай районда коронавируспан аллер аста ақырын игіленіп баслаған. COVID-19 маразын тындыру бойынша қайдай істілер балдырлатаған ақында алда сюжетте. Ногай районда август айынан бері коронавирус маразымын аллер осалады. Со заманың ішінде районда орғандардың саны 250-ден дәртқан. Ногай районның поликлиникасының бас врачы Артур Матакаевтың білдіруіне көре, бар ауырғандарда керекли емлеу аладылар. Ем дүртіміз бойынша адамдарға керекли санда тестілер етілінеділер. Ауырғандардың көбісі үйде емленеді деп хабарлайды Артур Матакаев. Бізде районда 17 августтен көресіз спишка барады. Больнойларымыз көп болады. Стационарларда да ятадылар. Айм қайтып айтайын, бізде өзімізше медицина линиясынан подготовленный дополнительный бригады скорой медицинской помощи. Мазогамаж ятан отдельный бригадаларымыз бар. Есть бригады, которые үйде сала инъекциялар, капельницалар, нерін салатанлар. Айдам. Но зат салай мен білуіммен бізде көп халқымыз келген отпуске, плюс тойларымыз да көп болды. Селегі заманға уже стабилизироваться театрымыз. Салайымызда сақ болма керек біз. Сақлаңыз өзіміз. Ауырғандардың санының өсуі бірінші шеретте Роспотребнадзордың бұйрығын толтырмай көп санлы тойлар, дуалар озғаруман байланысы деп білгілейлер медиклер. Сақланғанда Аллах сақлайды, соның үшін ямағатқа сабыр болып, сақлықты тұтпаға тиісті ақында тағы да вреске саламыз. Алимат Матакаев, Алихан Лепшоков, соңғы хабарлар. COVID-19 ауырғандардың саны айлақ өспесе де жоғары болып тұрады.
Сосы уақытта халқы өзін қалай үргістпеген, қалай сақланма керек ақында Россия Федерациясының маданиятының сыйлы құлықшысы, Черкес қаладың суретлеу мектептің басшысы Ноғайдың ақсақалы Юрий Карасов маслағат сөзін айтады. Қазават келген бізге икон, мараз келген, пандемия дейді. Салай, бір көтір салай дүнияда сөйле еп тавалмайлар. Тавалмайтаны сонды ема мараз нау. Пандемия дейді, COVID-19 дейді, бек қиын зат. Соға күн сайын газетада, телевизорда, көтір радиода, көтір сонақны сөйлейдір. Бір адамды оға кетелек ту. Саға мынау деп нәди дәрі, нәди ем жоқ. Көтір қолында. Қолда оны қай дейді, нәу тазалық болмайырық. Со маска кимей керек. Көтір затты мына соңнан шығады. Ойланмаға керек, мына біздің тойлар, біздің неде болса көтірсе олай. Бір ойланмай етеділер. Басыңа кемесе ойланмайсын. Бізде өзіміз оладан яз заманда арақ ішеді, біреу түтін ішеді. Өзінің басына келсе, ауыр о заман біледі. Мына зат бек жаман зат. Мына мараз көтіру. Екінші жағы бар, маға бір теңдерім, жолдастарым телефонмен звонит етеділер. Юрий Болбекович, Юра, зат болмасыздың районда дейді. Что за пункт сонда? Неге бізім сон мүллет сонды біраз ойланмайды етен қарасаң, бізім район бек ауралды. Бек ауралды болған. Біз аңламаға керек біз. Бізім мүллет қарасаң, ескін ерде бек көп, саны бек көп болған. Сонды бір яма мараздан көтір жоқ болып кеткен. Соны аңламаға керек. Бір-бірімізді сақлап, бір-бірімізге дірек болып, яшасақ, поляқ сөйле. Сақланмаға керек сөйле. Сөйле көтір бір-бірімізге болатын тәвір қайтпа болады. Қасына дек бармай, юық бармай. Сөйтіп бір-бірімізді сақласақ, тез арадан табиқ болырлар, нәде бір әм. Со әмді тапқыш екі бір-бірімізді сақлаймыз. Бір-бірімізге дірек болып, бір-бірімізді мінейтіп. Бірге шықпайыр, яғыз болақ тұнау. Сөйлі болса, күн әлі ақында білдіруді қарама шақырамыз. Бұн тамбыз айының 28-інде Қарашай Шеркеш Республикада күн аралас бұлытлы, Черкес қаласында кеше 12 градус, күндіз 27-ге дейін жылы. Ноғай районда күн аралас бұлытлы, кеше 13 градус, күндіз 28. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Тезден Түркия үкіметінде әдетке кірген халқылар ара телевизион конкурсы ұзай. Фестивальде түрк қыраллардың ершылары ортақшылығы етеклер. Бұйыл ноғайлардан икон амалламада белгілі ноғай ерші Жанна Мусаева қатнасық. Бала шағынан алып яратушылық, ер, саз Жанна Мусаевадың яшауының айырылғысыз кесегі болады. Ол ерін ерласа, ар тыңлаушыдың көңіліне ел тауып, саз, ер, күшлі, дауаз арқалы қуаныша келеді. Юрегіне елған ойларман бөлседі.
Жанна Мусаевадың дауазының есіріне түсіп, оның яратушылығын сыйлай тағанлардың саны күннен күнге өседі. Алла тала берген күшлі дауазыман ол көплеген саз, ер фестивальлердің ем амаламалардың ең үшісі болған. Бір елден бірветін Жанна Мусаева «Дослар» яратушылық студиядың етекшісі Даниал Исакаевпен бірге әрекетші кетілер. Әлі болса, ясадемлер Түркия қыралында ұзаяқ халқылар ара Түрквизион фестивалін әзірленеділер. Бұйыл амалама онлайн кепті ұзаяқ. Айтпаты ісілі көп болмай, Жанна кәлемді де сынап, өзі ерлар язып басылған. Мен тек Россияда туыл, ама басқа елде де бірінші кере ерлағамын. Мысалы, мені қыста Ташкент қаласында «Сау дүния» арасындағы фестивалге қатнастым. Репертуар өзім, әм Даниалман бірші сайлаймыз. Жанна, сен көплеген, мені мен жоғарда айтқандай, «Саулай россиялық халқылар ары» конкурслардың, бәленше басқа амалламалардың еңушісісің, қайырге барсаң да барғылы орынларды алып келесің, машалы дейміз. Сені халқ сүйеді, сен сахнада өз орныңды тапқасың. Сені қайырды де сүйіп сақылайдылар. Мені репертуарың ақында айтқанда, онда қайды ерлар кіреділер. Сен өзіңде аңда, сөзде салып басладың деп естім. Солды да мені ерларды айыратырғанда, репертуарыңды түзетірғанда, кіммен кеңесесін? Ешті продюсеріңмен болар, солды ұл ма? Ердің сөзін ойлау көңілге көрі болады. Арада бірде ару ерді шығады. Жанна айтқалай ер түрлі-түрлі еолларымын түзіледі, бір-бірді жаннан өзінің бастында келеді, бір-бірді біз достарымыз бар, сатирифтар оларға да айтамыз. Арада бірді Ноғайда не әру бай көп кітаптары бар, сонда көп белгілі шайырлеріміздің ерлары бар. Сон оқығанда бірді сөздер яраған, арада бірді тіліп композиторларға, аң язушыларға сөйтіп ерді туады. Жанна, мына сахнаға шығып ерлау, яны қараушыларман расу. Саға не береді? Икон сүйініш пен шығамын сахнаға, өзімнің қараушыларымды бек сыйлаймын, ән сүйемін. Оларға өз ерегімдегі бар затты, ерімді бермеге сүйемін. Олардың алдында маға шығу, ардайымда қубаныш әм шатлық. Жанна Мусаева ақында толы беру келек дүйсен бүгін эфирге шығияқ. Рабят Кокова, Мұхаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Дослар, яратушылық студиясы яңы проект әзірлейді. Тезден олар стриминговый сервис арқалы Ноғайдың тарихы, маданияты, күнделік яшау ақында берулерді көрсетіп басылақлар. Хабарлайды Дослар студиядың етекшісі Даниал Исакаев. Даниал, сен дайымда мұны алдыға барата ана дем, дайымда басында ақыр түрлі ойлар, со халқымызға пайда келу, халқымызды алдыға алып бару дегендей. Солды да бізге хабарлар келген, сен телевидение ашасын деп. Ені сол зат ақында біраз толысыншы айтсаң екен, немен байланысыл ол, қайдан келді ондай ой саға. Сол нелер, қайырды қарама болады ол передачаларды? Сауылың света. Телевидение десе де, ол технический қарасы телевидение туы, ол бүгінгі тілдің ақында, ястарын тілдің арасында, басқа мүлеттер тілдің арасында стриминг, стриминговый сервистен. Олай деген кабелдің телевидениен башқалағы оны қайдай, ол болады приложение біздің телефонларымызда болайық, болайық приложение телевизорларымызда, смарт ТВ бар телевизорда ол затты ашпаға болады. Ондай ойын ешін келеді, сол бастанды күлшіліктен бастан бәрізді. Басқа халқыға қарасам, өздерін икон телевидениелері де бар, өздерін икон газеталары да бар, икон өнерлері де бар. Маға сол зат етпеді, мені халқ бәрді, бәрін оғайлығы халқты қоспаға икон мұратым бар. Неге десе, қобандып айтамыз, құм оғайлығы айтамыз, қайран оғайлығы сөйлейміз, астрахан оғайлығы сөйлейміз, мен бөлісім келмейді халқымды. Неге десе, әрбір оғай қайды дүниеде ерде яшаса да, маға ол қардашым, мен жоқ санаймын. Сол көрі мені телевидениенің мұраты бар халықты бірісіне қоспаға сүйем. Сонан себеп шуш телевидениеде болайық. Астрахан халықтың ноғайларын ерларында, олардың маданиятта, Құбан ноғайларында, әр ерде тұрған әрбір әдем өзінің сонда әкілімі болады, өзінің өнерінің өзінің ойын әкілімі олады. Сонын имараттылардың артынан үйрем әлі. Сонымын білдіру бөлігі өз құлығын бұтырды. Мен сізбен аман ұлсамын. Яқшылықпан қалыңыз.